Мынау кітап басуды шығарған Гутенберг музейі де осы жерге өзінің экспозициясын алып келген екен. Мындай көрсетеді, кітап осылай шығарылды деп, адамдарға қарауға мүмкіншілік бар. Сондай реконструкция ғой. Мынау жақта бояу жағып жатыр, формаға бояу жағып, сосын соны басады. Алло, міне, міне, көрдіңіз ба бояуды? Осындай, даже біз осыған ұқсас нәрсені көрдік жас кезімізде полиграф комбинатта. Мынау әріптер теріледі ғой, шрифт деген нәрсе. И мынау жерде қағаз, соны жапқанда қағазға басылады қазір. А мына жерде шамасы басып тастайды, пресс. Бірақ асықпайды бұл ағамыз, бір минуттық рейс емес. А, түрлі түсті, міне, түрлі түсті. Мысалы, сол кітапта текст, шрифт қара болса, мынау жерде